Отбасылық бюджетті жоспарлау әркімнің қолынан келе бермейтін өнер. Ақшаңызды дұрыс жұмсай білмейсіз бе? Олай болса, біздің бағдарлама көмекке келеді. Хабарымыздың бүгінгі санында балаңыздың бос уақытын тиімді жоспарлауды үйретеміз. Пайдалы кеңестер беріп, маңызды ұсыныстар айтамыз. Өткізіп алмаңыздар. Арнайы сауалнама жүргізіп, кішкентай қазақстандықтардан бос уақытта немен айналысатынын, және қарым қабілетін қай бағытта сынағысы келетінін сұрап көрдік. Мен ән үйірмесіне қатысамын. Маған ән айтқан ұнайды. Тағы би үйірмесіне қатысқым келеді. Мен қатысам келеді. Өткенде әдемі музыка шығады. Мен өлем айтын келеді. Мен сондай қасым келеді. Мен көресіке. Қасым келеді. Мен пианиноға барып жүрмін. Мен каратэға барға келеді. Мен сурет салғанын адаммен өскенде суретші болғым келеді. Мен өскенде доктор болғым келеді. Мен үйіне бармай, мен үйден сурет саламын. Мен футболды жақсы ойнаймын. Және баскетболды жақсы ойнаймын. Достарыммен бірге ойнаймыз. Ал футболға бар. Келеді өткен ұзаққа кеші кіреді. Мен пианионы шеркені жақсы көремін. Өскенде әр шығарғым келеді. Менің тағы ауыншынтыр үйренгім келеді. Әрбір атана ең алдымен баласының бос уақытын ұтымды ұйымдастыруға тырысады. Алдымен баланың жасын ескерейік. Кейбір секцияларға балаларды мейлінше ертерек, ал кейбіріне кейінірек қатыстырған дұрыс. Егер бүлдіршініңіз тым әлсіз болса, оны аса жоғары физикалық күш түсіруді талап ететін спорт түріне беруге болмайды. Зерек балалардың музыка сабақтарына, тым белсенді бөбектердің би үрмесіне қатысқан абзал. Бала қабілетінің қалыптасу кезеңдері. 1-2 жас. Сәбидің шығармашылыққа қабілетімен икемі пайда бола бастайтын уақыт. Бірі би билеп, басқасы сурет салып көргісі келеді. Ал үшіншісі уақытының басым бөлігін көп қозғалысты қажет ететін ойындарға жұмсайды. 3-4 жас. Бұл кезеңде балақайлар жаңа білімді қабылдағыш болады. Және сурет салу, жабыстыру, ән салу, құрастыру сынды шығармашылық түрлерімен айналысуға ынталы келеді. 5-6 жас. Баланың өзіне ұнайтын үйірмелер мен секцияларға қатысқаны дұрыс. Үлкендердің міндеті оның қызығушылығын тұншықтырмай, бүлдіршінді жан-жақты дамытып, шығармашылық белсенділігін арттыру. 7-8 жас. Бала бір саланы таңдап алып, соны меңгеруге мықтап кірісе бастайды. Ата-аналардың оған қолдау білдіргені дұрыс. 9-14 жас. Бұл кезеңде балалардың тұрақты қызығушылығы қалыптасады. Дербес шығармашылық ойлау қабілеті дамиды. Үлкендер оны тәртіпке үйретіп, таңдаған сабағына жауапкершілікпен қарауын қадағалағаны жөн. Психологтар арнайы үйірмелерге қатысатын балалардың үй тірлігінен басқаны көрмейтін бөбектерге қарағанда, шамамен 1,5 есеге жылдам дамитынын айтады. Баланың қабілетін аңғару керек деп ойлаймын. Егер оның қандай да бір сабақтарға қызығушылығы болса, олардың көптігінен қорықпау керек. Айталық шахмат, гимнастика, ән және сурет сабақтары. Меніңше бала мейлінше көп үйірмеге қатысып көріп, мектеп пен университетке дейін жанына жақын саланы таңдауға мүмкіндігі болса, керемет болар еді. Дамудың бірден бір жолы ретінде қарастыруға болатын бағыттардың бірі – вокал сабақтары. Я считаю, что для развития ребенка… Баланың жақсы дамуы үшін оны вокал сабақтарына беру керек деп ойлаймын. Өйткені вокал қай жағынан болса да көмектеседі. Баланың дамуы үшін де, организм үшін де пайдалы. Себебі дұрыс ән айтып үйрену үшін өз организмыңды басқара білу керек. Мәселен, дұрыс тыныс алып, тыныс шаттығуларын жасау. Сондықтан бүлдіршінді вокал үйірмесіне қатыстыру маңызды меніңше. Бала жан-жақты дамитын болады.
Балаңызды нөлден бастап ән айтуға үйретіңіз келсе, вокал сабақтарын емес, ән сабақтарын іздеген жөн. Бүгінде балақайға ән айтуды үй жағдайында интернеттің көмегімен үйретуге болады. Бірақ бұл оп-оңай деп ойласаңыз, қателесесіз. Оны балабақша немесе мектептегі ән айту үйірмесіне берген дұрыс. Бір айта кетерлігі балаға ән айтуды жеке дара үйрету сабақтары орташа есеппен сағатына 2000 теңге. Ал музыка мектептеріндегі үйірмеге беру үшін айына 8000-нан 15000-ға дейін төлеуіңіз мүмкін. Сабақтар топпен аптасына 2 немесе 3 рет өтеді. Ал жеке дара ән сабақтары 2 есе қымбатқа түседі. Ата-аналардың дені шахмат сабақтарының балаға көп көмектесетінін алға тартады. Әсіресе кішкентай бүлдіршіндердің қиялына жан бітіріп, ойын ретке келтіруіне көмектеседі деп есептейді. Сондықтан да олар ұлдары мен қыздарын шахмат мектептеріне береді. Я болмаса жеке бапкерді жалдайды. Мамандардың айтуынша баланы шахмат ойнауға 4 жастан бастап үйретуге болады. Топтық сабақтар орташа есеппен 15000 теңге тұрады. Айтпақшы балаларды тіптен тегін оқытатын мектептер де жоқ емес. Мысалы, аула клубтарыңыз деп көріңіз. Ал онлайн шахмат сабақтары қазіргі таңда үйреншікті үйірмелердің күшті алмастырушысына айналып келеді. Мұндай онлайн курстардың артықшылықтары жетерлік. Ең алдымен, үнемі үйіңіздің жанынан табыла бермейтін үйірмеге бару үшін жолыңызға уақыт шығындамайсыз. Сіз кешікпей жетуге тиіс жалғыз объект – ол компьютер. Балаға шек қоймасаң, бала барлығын қабылдай береді. Қандай ақпарат берсең, сол ақпаратты ол қабылдап, жаңағы жетіп меңгеріп кетеді. Қазіргі ментальный арифметикадан жақсы үздік оқушы, ол шахматтан да үздік. Ол сурет сала алады. Ол әртүрлі сұрақтарға логикалық тапсырмаларды орындайды. Яғни шектеу жоқ ешқандай. Бір әдісті меңгертіп, баланың санасына құя берсең, ол мысалы үшін, ол әрине ол жақсы. Бірақ енді жан-жақтыны бірге ұстап жүрсең, ол да меніңше ол да керемет деп санайды. Бөбегіңіздің таңертеңнен кешке дейін көгілдір экран немесе компьютер алдында телміріп отырғаннан көру қабілетін ашарлауы мүмкін. Олай болмас үшін оған қызықты машық тауып беріңіз. Ұлыңызды айкидо, күрес, каратеге, қызыңызды гимнастика, би немесе балетке үйретсеңіз, қателеспейсіз. Айына 10000-нан 15000-ға дейін қаражат жұмсауыңыз мүмкін. Жүзу сабақтарының пайдасы орасан. Бұл үйірме түрін ең кең тараған спорт түріне ғана емес. Медицинада және реабилитация үрдістерінде қолданылатын терапевтік әдістер қатарына да жатқызуға болады. Бассейнге берілетін бір айлық абонементтің құны 15000 теңгеден басталады. Балаңызға актерлық шеберлік немесе шешендік өнер курстарда ұнап қалуы бек мүмкін. Бұған айына орташа есеппен 20-25000 теңге жұмсауыңыз ықтимал. Отбасылық бюджетті үнемдей отырып, баланың талантын шыңдағысы келетін ата-аналар мемлекеттік мекемелерге барса мәселенің шешімін табары сөзсіз. Мәселен, кез келген қалада тегін секциялар бар. Олар мамандандырылған спорт мектептеріне, сондай-ақ көлік құрастыру, нанотехнология, радиоэлектроника, робот техникасы, үш өлшемдік модельдеу және тағы да басқа үйірмелерді біріктіретін оқушылар сарайына барсаңыз, іздегеніңізді табатыныңыз анық. Біздің бағдарлама көрермендеріне арналған бірнеше кеңес. Балаңызды вундеркинд немесе ғұлама етіп шығаруды мақсат етіп қоймаңыз. Нәтижені көздей жүріп, балаңызға шектен тыс күш түсіріп алуыңыз мүмкін. Екіншіден, сәнге айналған машықтардың бірінен екіншісіне ауыса берудің қажеті жоқ. Кішкентай балақайлар сақтанымпаз келеді. Олар қандай да бір өмір салтына тез бейімделгіш. Мұндай сәттердегі жылдам өзгерістер толыққанды қалыптаспаған психикаға зақым келтіруі әбден мүмкін. Интеллектуалды секциялар үшін күндізгі сағат 3-5 арасы дұрыс болатынын ескеріңіз. Ал спортпен айналысуға кешкі уақыт қолайлы. Бүлдіршініңізді уақыты, күші мен қызығушылығына қарай қаржылық жағынан көтере алатын үйірмелердің барлығына дерлік қатыстырған жөн.